Саламатсыздар ма, YouTube каналының көрермендері. Бүгін сіздермен май қоспайтын, қайнатып пісіретін шәуле палауын істейтін боламыз. Видеоның соңына дейін көріп, ұнаса лайк басып, комментарий жазып отырыңыздар. Сонымен бізге керегі ет, құйрық, күріш, болгар бұрышы, пияз, қызанақ, сәбіз керек. Қарапайым өте. Бірінші етімізді жуып, жақсылап саламыз. Бұл жерде мен сиыр етін қосып отырмын. Құйрықпенен менің мақсатым сүйегіне қайнату керек болды. Сондықтан да етті сүйегімен сала салдым. Бұны егер уағмал қойдың еті болатын болса, майдалап бөліп, сүйектерін майдалап істеулеріңізге болады. Бір қалыпты қылып көбігін алғаннан кейін кәдімгі ет піскенше 2-3 сағат қайнататын боламыз. Жалпы бұны қой етінен әдемі болып шығады. Ұсақтаңқырап, турап, 1-1,5 сағат қой етін осылай қайнатса, құйрығымен қосып, үстіне сала беруге болады. Бұл жерде менде жас мал, бірақ сиырдың еті болды. Сондықтан да сүйегінің де дәмі шықсын деп сорпаға сүйегімен қостым. Кейін бөлшектеп үстіне сала салатын болам. Ең бастысы таза әдемі пісіп алу керек. Сорпаға етке әдемі дәм беру үшін үстіне пияз, болгар бұрышы, қызанағымызды салып қайнатамыз. Бұл тұздалмаған ет. Сорпасын тұздайтын боламыз. Осылай жақсылап тұздап аламыз. Сөйтіп баяу отқа қойып қоямыз. Бұл өте жұмсақ палау болып шығады. Май палау деп айтады, сорпаның майына піскен деп. Міне майы қандай әдемі болып шықты. Ет бір қалыпты қайнап жатыр. Пісіп қалды. Міне біздің етіміз езіліп әдемі болып пісті. Сорпасы да тартылды. Осыны еттерін жақсылап сүзіп аламыз. Бүкіл болгар бұрышын, пияздарын бәрін алып тастай саламыз. Біз бүтін сала салғанбыз, осының соңынан алатын болғаннан кейін. Дәм берді, керемет. Барлығын осылай сүзіп алып аламыз. Алып болғаннан кейін үстіне сәбізді салып, бір 10-15 минутқа қайнататын боламыз. Күріш қоспай тұрып. Бір 10-15 минуттай қайнағаннан кейін жақсылап күрішін жуып, бұл жерде ақмаржан күріші, тез пісетін күріш әдемі болып шығады. Айзер күрішін салуға болмайды оған. Бір қалыпты, суы мол, тек қана таза сорпа. Жаймен деп суы тартыла бастады, өзі де пісті, бірақ әлде де қайнатамыз суы тартылғанға дейін. Осылай бетін жауып, 20 минуттан кейін қайтып ашып көреміз. Сөйтіп күрішті ортаға жинаймыз. Болды, енді бұқтырып. 20 минуттан кейін шәулеміз дайын болады біздің. Өте қарапайым, үлкен кісілерге, жас балаларға
диета сақтайтын адамдарға өте керемет тамақ. Күнделікті палауды жақсы көреді, бірақтан да палау жақпайтын адамдар болады ғой, соларға өте жақсы. Міне біздің шәулеміз дайын болды. Жұмсақ сорпаның майына піскен керемет палау болып шықты. Шәуле. Міне біздің шәулеміз дайын болды. Енді дастарханға осылай салып берсек болады. Жаңағы сүзіп алған етімізді сүйегімен, құйрығымен барлығын үстіне қойып дастарханға ұсынатын боламыз. Сіздермен бірге болған Лейла. Видео ұнаса лайк басып, комментарий жазып тіркеліп отырыңыздар. Міне біздің шәулеміз Ташкент шайымен, нанымен керемет.